Абай ақсақал ру дәуірінің бел баласы, Абай феодал дәуірінің ел билеген өсиет айтқан ақсақалдарының бірі. Бұл Қадыр Қуанышұлының пікірі. Расымен ақ Абай мұндай парасаттылыққа қалай жетті? Әрине, ғылым, білім арқылы. Біз бүгінгі бағдарламада Абай шығармаларындағы ғылым тақырыбын қозғаймыз. Сұхбаттасушы филология ғылымдарының докторы профессор Шерубай Құрманбайұлы. Шерубай аға, бүгін біздің бағдарламаға онлайн түрінде сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айта отырып, бүгінгі бағдарламаны бастайық. Бүгінгі хабарда Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Бүгін Абайдың 18-ші қара сөзіне тоқталайық. Мархабат, оқысақ алдымен. 18-ші қара сөзінде Абай адам баласына жыртықсыз, кірсіз сыпайы киініп, хам ол киімін былғақ, былжыратып кимей, таза кимек дұрысыз. Ләкин өз дәулетінен артық киінбек, не киімі артық болмаса да көңіліне қуаттықты тым айналдырмақ кербездіңіз. Кербездің екі түрлі қылығы болады. Бірі бет пішінін, мұртын, мүшесін, жүрісін, қас қабағын қолдан түзетіп, шынтағын көтеріп, қолын тарақтап әуре болмақ. Біреуі атын киімін айдыран шерім деп, солардың арқасында сыпайы, жұғымды жігіт атанбаққа, өзінен ілгерілерге елеулі болып, өзі қатардағылардың шын күйдіріп, өзінен кейінгілерге әттең дүние-ай, осылардың атындай ат мініп, киіміндей киім киген не арманы бар екен дейтұғын болмаққа ойланбақ. Мұның бәрі масқаралық, ақымақтық. Мұны адам бір ойламасын, егер де бір ойласа, қайта адам болмағы қиын. Кербез дегенде осындай кер, керден немеден бес іздер деген сөзге ұқсатамын. Тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрселермен оздым, оздым ғой демектің бәрі де ақымақтық дейді. Абай енді бұл шығармасында не айтқысы келді? Жалпы бұдағы философиялық ойға тоқталайық шаға. Жалпы осы сөзге тоқталмас бұрын, біз Абайды ақын ғана емес, хакім Абай дейміз. Хакім дегеннің өзі оқымысты, ғалым, ғалымның ғалымы дегенді білдіретін сөз ғой мағынасы. Иә. Ал енді осы Абай шығармаларын алып қарап отырсақ, Абайдың қара сөздерінің бір осы 45 қара сөзінде ғылым деген сөзді Абай 93 рет қолданды. Ғылым? Ғылым деген бір ғана сөзді. 45 қара сөзінде 93 рет қолданды. Ал енді өлеңдерінде ол 20-дан астам қолданған. Яғни Абай өзінің бүкіл шығармашылығында осы ғылым сөзін 120-130 рет қолданған. Неге Абай осы сөзге қайта-қайта ғылымға көп мән беріп осы сөзді қайталай береді деген ойға келетін болсақ, ең алдымен Абайдың ғылым таппай мақтанба, немесе жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын кере тұра тексермедім деп басталатын өлеңдерінде де, немесе Абайдың осы өлеңдеріндегі дүние өзі, мал өзі ғылымға көңіл бөлсеңіз дейтін сөздері баршамызға белгілі. Осында айтып отырған 18-ші қара сөзді де Абай негізінен адамның мына біреулердің негізгі айтайық деп отырған ойын адамдар әртүрлі өзіне өмірде мақсат қояды. Бай болып, кербез болып, жақсы киініп, елдің көзіне жақсы көрініп жүргісі келетін адамдардың болатынын айтады. Адамның жаңағы өзінің дәулетінен сай, одан ас көрінем деп соған ұмтылып, адамға ең маңызды нәрсе ретінде адамның жаңа сіз айтып отырған өмірдің мәні деген нәрсе келетін болса, өмірдің мәнін адам ғылымнан іздеу керек дейді. Адам ғылымды меңгерген адам өмірде дүниенің барлығын түсінеді. Жаңа айтып отырған 93 қолданыста Абай осы неге ғылымға жүгіну керек екенін, неге өмірдің мәні маңызды нәрсе ғылым екенін жан жақты ашып көрсетеді. Бұл қара сөзінде де тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрсемен оздым ғой демектің бәрі ақымақтық дейді. Яғни біз адам баласы өмірде басқа жаңа айтып отырған
Бирөөдүн ар түрлүү максат коюп жүргөн байлык, дәүлөт, бийлик деген нерселердин баарлыгы да осы ар менен жана кылым деген нерселердин касында тик көтүрмөйт. Ондай максат кууган адамдын өмүрүнүн мааны жок экендигин, ал акылдуу адамдын тирилиги эмес экендигин айтат осы кара сөзүндө бай. Жалпы коом бүкүл улут болуп бир кылымды меңгерип, бир кәсипти терең меңгерген халыктын өмүр байгесинде жалпы халыктардын арасындагы казыркы биз айтып жүргөн бәсекеге кабилеттүү улут деп жатабыз го. Бул бәсекеге кабилеттүү улут болабыз дейбиз дейтин болсок, онда биз осы кылым билимди ийгермей эч качан да бәсекеге чыдап беретин, бәсекеге төтөп беретин немесе озук дамыган элдер менен бәсекелесе алатын улутка калыпка айналуубуз өтө кыйын. Казыркы бул сөз бүгүнкү күн үчүн бүгүнкү күндө да эч кандай күнүн жойгон жок. Өткөнү казыркы 21-чи касыр бул технологиянын, кылымдын касыры. Ал кылымдын касыры, осы кылым касырында сол кылымга умтулмай, кылымы дамыган элдердин катарына кошулмай, башка дүйнөлөр менен алабыз дейтин болсок, маселен коомдо биз тек гана шикизатты өндүрүп, шикизатты сатып жерибиздин сатуу менен гана алыска бармайтыныбызды казыр осо казактын зыялылары, окуган дары, ғалымдары жиі айтады. Бұл негізінен өте дұрыс айтылған ой. Сондықтан Абай да осыны айтып отыр. Біз халық ретінде де, адам ретінде де ғылымды меңгермей, ғылымға ден қоймай, ешқашан мына өркениет биігіне шыға алмаймыз. Басқа нәрсенің бәрінің мәні жоқ дегенді айтып отыр ғой. Дұрыс аға, Абай айтады я, еңбек жай ғана қызмет емес, ол адамның болмысының айнасы, өмір сүруінің құралы дейді я. Ал жаңағы сіз айтып отырған ғылымға Абай ең бірінші еңбек арқылы жетуді үнемі айтып келеді. Рахмет аға пікіріңізге, бүгін бізге уақытыңызды бөліп, Абай туралы талдауға, Абайдың шығармаларын елге танытуда өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Аман болыңыз. Жақсы. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.